Ланкестердің орталық Азияға қауіп төндіретіні туралы бұған дейін де айтқанбыз. Сарапшыларымыздың болжамы расталғандай. Ендігі мәселе ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы бірлесіп оларға қарсы тұрала ма деген сауал. Бүгінгі отырыстың қорытындысында қандай шаралар қабылданбақ, оны біз студиямызға келген сыртқы істер министрлігінің өкілінен білеміз. Таныстырып өтейін, Қазақстан Республикасының, келе қойыңыз, қош келдіңіз. Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрлігінің Еуразиялық интеграция департаменті директорының орынбасары Әлжан Тұрсынқұлов мырза. Әлжан мырза, қош келдіңіз тағы да. Енді президент Қасым Жомарт Тоқаев ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы кеңесінің кезекті сессиясында кеңес жұмысының нәтижелілігін баса атап өтті. Енді бұған дейін ұйымға мүше елдер, ешбір ел әскери көмек алмаған екен, жаңа естідіңіз, білесіз, иә? ОТГБ-ның 1992 жылы құрастырылғанын ескерсек, сонда бұл біраз ойландыратын жайт. Мәселе ұжымдық шарт ұйымының мақсатында. Сонда осы уақытқа дейін өз міндетін сәйкесінше орындай алмай келген бе? Жалпы осы ұйымның мақсаты қандай? Иә, сұрағыңызға рахмет. Сәл тарихқа үңілетін болсақ, 1992 жылы Совет өкіметі, Совет одағы ыдырағаннан кейін жаңа тәуелсіз мемлекеттерде әскери дайындығы, қорғаныс жүйесі, әлеуеті төмен болған барлықтары мойындайтын шығар. Сондықтан сол уақытта мемлекет басшылары әргім дербес өз-өзін қорғайды ма, жоқ әлі де бір ортақ механизмді құра аламыз ба деген сұраққа осы жеті мемлекет қосылып шартқа қол қояды. Алайда кешірек Өзбекстан Республикасы ол шарттан шығып, 2002 жылы ұйымның өзі құрылады. Шарт болған, екіншісі келесі кезең ол ұйымды құру. Оның мақсаты енді шартты көзделген міндеттерді, қағидаттарды, механизмдерді жүзеге асыру үшін бір атқаратын орган керек деп хатшылықты құрады. Содан басталып, шартты жүзеге асыру үшін жаңағы құрылған құрылым, хатшылық секретариат деп айтамыз, ұйымның алдындағы шартта көзделген мақсаттарды, мәселен, қандай жағдайда... Сол басты мақсаттарына тоқтала кетіңізші? Иә, әрине. Ол кездегі бір мақсат болатын, ол сыртқы шабуылдан қорған. Үшінші елдің бір жасаған шабуылына барлық қосылып, ұжымдық ден қою деп. Уақыт келе кете заман өзгереді, қауіп-қатерлердің түрлері де көбейеді. Олардың ішінде мәселен ішкі тұрақсыздық дейміз. Қазір бізде мысал болып отырған. Иә. Инфрақұрылымға қарсы шабуылдар, лаңкестік, болмаса ақпараттық қауіпсіздік, биологиялық қауіпсіздік секілді қатерлер пайда болады. Сондықтан олардың барлықтарын енді жаңағы ұйымның мақсаттары да кеңей бастайды. Оның барлығында уақытта дұрыс ден қою үшін жыл сайын ұйым шеңберінде барлық мемлекеттердің қатысуымен әскери жаттығулар өткізіледі. Жаңағы ұйымның органдары ретінде бүгін барлықтарыңыз білесіздер, сессия өтті, ол ең жоғары орган болып есептеледі. Одан кейін қауіпсіздік кеңестері арасындағы өзінің органы бар, сыртқы істер министрлерінің кеңесі бар, қорғаныс министрлерінің кеңесі бар. Және де бұл барлық жалпы жұмыстарға ішкі істер министрліктері де, төтенше жағдай министрліктері де жұмылдырылған. Жарайды, ал осы бүгінгі жиынның қорытындысы бойынша енді нақты қандай шаралар қабылданды? Енді бүгінгі саммитте батайық, мемлекет басшыларының жиынында жалпы жаңағы резюме жасайтындай бір төрт айтылатын жайт деп айтамын, ол мәселелер. Ол біріншісі, барлық мемлекет басшылары біздің бүгінгі мынау қаралы күнге байланысты көңілдерін айтып қолдауларын білдірді. Және де байқасаңыздар, барлық мемлекет басшылары үнсіз минутқа тұрып өздерінің құрметтерін білдіргені өте енді айтуға тұратын нәрсе деп ойлаймын. Атап өту керек дейсіз. Атап өту керек, иә. Екіншіден, барлық басшылар Қазақстанда болған жағдайды лаңкестік шабуыл деп таныды. Салыстыруларда болып кетті. Әрине, әрине.
Бұндай шабыл Қазақстанның тәуелсіздігін жою үшін ұйымдастырылғанын атап өтті барлығы. Сосын енді дайындықтың барлығы алдын ала болғанын айтап отырып, көп шетелден дайындалып келген, әзірленген, тәжірибеден өткен қатысушыларды да атап өтті барлығы. Қазіргі уақытта Қазақстанда орналасқан оқшу бітімгершілік күштері бізде өтіп жатқан лаңкестікке қарсы операция аяқталғаннан кейін әр қайсы өз елдеріне оралып қайтатын барлығы атап өтті. Ол өте маңызды, өйткені біздің халықтың арасында біраз қорқыныштар мен ойлар болды. Бұлар бізге келіп қалып қалады ма, базасын құрады ма деген ол дұрыс дейді. Енді сол үрей туындағаннан кейін мен сізге сол сұрақтарды қойып отырмын. Бұл қандай ұйым, оның мақсаты неде? Енді өздеріңізді бағана атап өттіңіздер, бітімгершілік миссия контингент алғашқы рет қолданып отыр. Мемлекет басшылары да осы жағдайды ескере келе жалпы ұйымның алдында бүкіл оқшу кеңістігінде осындай тұрақсыздық қатерлері әр мемлекеттің алдында өзекті болып тұрғанында мойындаған белгісі. Жарайды, онда сұхбатыңызға рахмет. Мен еске сала кетейін, біздің қонағымыз болған Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрлігінің Еуразиялық интеграция департаменті директорының орынбасары Айжан Тұрсынқұлов. Сау болыңыз. Біз жалғастырайық.